Айқын, мысалға, қазір көптеген қалжыңдар бар. Ең соңғы бір естіген қалжыңым, КВН-дегі жігіттер айтады, Айқын мен Дәуренге құлақ қағыз, кешігу тобында новое поступление дейді. Қалай қабылдайсың сондай қалжыңдарды? Күшті қабылдаймын. Өзіңнің парақшаңа салсаң, көп лайк пен комментарий жинайтын сияқты. Мен енді өзімді күлдім сол қалжыңға енді. Бір суретің бар, кешігудің новое. Сама ирония ғой, сама ирония. Адам адам өзіне өзі күле алса, демек, одан барлық бәріне жоғары тұр деген сөз. Ол ешбір маған тиген жоқ, қалжыңдай берсін. Кешігуге жаңа құрам келсе келе берсін, бірақ жұлдызға жетпейді. Тез ғашық боласыз ба? Жұлдызға жетпейді. Жоқ, ғашық болу өте қиын маған. Ғашық болуым ара-арасы неше жыл сонда? 16 жыл. Сонымен жұлдызды сұхбатқа жіберетін кезде дайындап жібересіз ба? Жұлдыз сұхбатқа жібермеймін әзірге. Неге? Өді, қыздар эмоциямен... Соңғы эмоциясы намай қалды сізге. Артық нәрсе айтып жүру мүмкін. Артық нәрсе айтып жүру қажет жоқ деп ойлаймын. Артық көп нәрсе айтып қойды деп ойлайсыз ба жұлдыз? Артық қойған жоқ, бірақ енді айтып қою мүмкін. Қажет емес сияқты, қазірге керек емес сияқты. Айтқан сияқты менімше? Білмеймін енді. Ондай, сіздің ше солай, меніңше мұлай. Жібермей қойғаныңызға қарағанда, артық нәрсе айтып қойған сияқты. Жоқ, әзірге енді 7-ші айда қазір екі қабат интервьюға барудың қажет жоқ деп ойлаймын. Жақында сериалға шақырды, бір киноға шақырды, 2-3 киноға шақырды, әзірге қажет емес. Көп шығарудың қажет жоқ. Кинода шығады, бірақ сол кезде шығады. Киноның алдында бір пиар үшін шығарам жан жаққа. Бақытсыздар бағын көрдің ба? Негізі жұлдыздың ойнағанын, ролін қалай алып шыққанын? Қалай көрмейсің, қоқ бойды отыр. Көрсең де көресің, көрмейсің де көресің. Әрине, қызық. Мысал, жұлдыз бірден кеге түсек, біз қарап отырамыз. Мен бірден кеге түсімді, оны мұт көтеміз.